Енді қала тұрғындары ақысыз шаңғы тебе алады. Естеріңізде болса, бұған дейін 6 ай қыс қымтанып жататын Павлодарда жалға шаңғы алып тебе мүмкіндігінің жоқтығы туралы айтқан болатынбыз. Ашық аспан астындағы демалыс орнының ашылуы халықтың қуанышын еселей түсті. Жұмысын жақында ғана бастағанымен қысқы спортпен әуестенетіндер бұл жерге ағыла келеді. 18 қаңтардан бастап шаңғыларды тегін беру жұмыстары басталды. Біздің базада шамамен 50-ге жуық шаңғы бар. Адамдар күнделікті келеді. Күніне 100-150 адам қабылдаймыз. Шаңғы алу үшін жеке куәлік керек, немесе адамның суреті бар, басқа да құжаттарды ұсынса болды. Шаңғы тебуге арналған жолдар күнделікті тазаланады. Оған арнайы техника жұмылдырылады. Шаңғыларды күнделікті дайындап отырамыз. Коньки және классикалық қозғалыстарға қолайлы жағдай жасаймыз. Адамдар риза. Ашық аспан жастардың сүйікті әуендері. Бұнда жерде шаңғы себу бір ғанибет. Мамандардың айтуынша шаңғы себу қан және жүйке жүйесіне оң әсер етеді. Бүгінде де міне ашық аспан астында демаламын деушілердің қарасы қалың. Ең қызықтысы шаңғы себу жасталғамайды. Шаңғы базасы демалыс күндері 300 адамды қабылдауға қауқарлы. Таза ауадағы демалыс орны баршаның көңілінен шықса керек. Балалардың, яғни ата-аналардың да, мұғалімдерге де көңілді уақыт өткізуге себепші болып жатыр. Маған ұнап жатқаны горка да. Әрине, қыста горкаға бармасақ, бұл өте қателік болады шығар үлкен. Бұл өте керемет жер. Күнде аптасына бір рет келіп отсақ, күшті болушы еді. Бұл жерде маған демалушы ретінде осы жерде көп керек жарақтардың барлығы, шаңғы, тюбинг деген сияқты керек жарақтардың жетерлігін алды. Әкімшілікке көптен көп рахмет. Бүгінгі шекен тегін беріледі лыжа. Бұрын ақша төленетін 1000 теңгеден қазір уже тегін беріледі лыжа. Балалар да риза, семья да риза. Жолдастарда риза. Шаңғы спортымен шұғылданатындар қатары көбейген. Салауатты өмір салтын сергеткендер аптасына 5 күн бойы шаңғы тебе алады. Дүйсенбі, сейсенбі күндері база жұмыс жасамайды. Ақмаржан Қалымбек, Дәулет Қошқарбаев, ертіс ақпарат.